Степногорск қаласы бойынша наурыз айында коронавирустық инфекция мен сырқаттанушылық ақпан айымен салыстырғанда 1,5 есеге төмендеді. Десе де соңғы 3 аптада анықталған науқастардың тұрақты саны 25-тен 27-ге дейін өсуі тіркелген. 2021 жылғы 31 наурыздағы Ақмола облысының аудандары бөлінісінде эпидемиологиялық жағдайды бағалау матрицасына сәйкес Целиноград пен Біржан Сал аудандары қызыл аймақта. Көкшетау және Степногорск қалалары Атбасар, Астрахань, Аршалы, Бурабай, Шортанды, Ақкөл аудандары, сары аймақта, жасыл аймақта барлық басқа аудандар. Соңғы аптадағы эпидемиологиялық жағдайды талдау кезінде Елорда маңындағы аудандарда сырқаттанушылықтың 3 еседен астам өсуі анықталды.